Армысыздар, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Асел Айдар. Қалалық ақпарат орталығында әкімдіктің кәсіпкерлік бөлімінің баспасөз конференциясы өтті. Онда ағымдағы жылдың жұмыстары сөз болды. Қазіргі уақытта бүкіл ел бойынша нан бағасын қымбаттауы сөз болуда. Осыған орай тұрғындар тарапынан көп сұрақ туындауда. Бұның барлығына мейлінше жауап берілді. Нан қымбаттауының себебі әлбетте ұнның қымбаттауынан болады. Бірақ тұрақтандыру қорының күшімен нан бағасы бір деңгейде болады. Нан бағасы 65-85 теңге арасында сақталынатын болады. Бұл бағаның осы аралықта тұруын тұрақтандыру қоры қамтамасыз ететін болады. Бірнеше апта бұрын 90 теңгеден асып кеткенін білесіздер. Біз наубайханалармен келістік. Олар бағаны өсірмейтініне сендірді. Өкінішке орай кейбір әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасы қымбаттайтын болады. Бұндай деректерді статистикалық комитет ұсынып отыр. Қазіргі уақытта статистика комитетінің мәліметіне сәйкес әлеуметтік маңызы бар 6 тауар бағасы өсуде. Олар ұн, ет, сүт, сүзбе және май. Дегенмен кейбір тауарлардың бағасы керісінше арзандауда. Олар көкөніс өнімдері мен қант. Бұдан бөлек баспасөз конференциясында қаланың кешенді даму жоспарындағы индустриялық жобалар, кәсіпорындардың жұмысы талқыланды. Ергел Тілеуқо, Нұрлан Оразалин, Марат Сағымбаев, ТВК Алтарнасы. Қауіпсіздік кеңесінің төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев өңірлерді дамыту бағдарламаларының орындалуын сынға алды. Естеріңізге сала кетсек, тұңғыш президент мәжілісте үкімет мүшелерімен және Нұр Отан партиясымен кездесу өткізді. Мен ресми түрде жүзеге асырылатын стратегиялық бағдарламаларды келтіремін. Олардың орындалуын тиісті бақылау жоқ. Кейбір тармақтар мүлдем орындалмайды. Сондықтан ұлттық экономика министрлігіне аймақтардағы жұмыстарды мұқият қадағалап қажетті есептерді тыңдау тапсырылды. Естеріңізге сала кетейік, үкімет делегациясы Семейге келген болатын. Қала әкімі Ермак Сәлімов Семей қаласының 2025 жылға дейінгі кешенді даму жоспарының орындалуы туралы баяндама жасады. Бұл стратегиялық құжатта премьер-министр 8 қазанда мақұлданды. Оны жүзеге асыруға 260 миллиард теңге қарастырылған. Қаржы вице-министрі Берік Шолпанқұлов бюджетті әзірлеуде жергілікті шенеуніктердің жұмысына оң баға бергенін айта кеткен жөн. Семей қаласының көрсеткіштері өте жоғары, бюджеттік қаражат толықта игерілді деуге болады. Өзге өңірлермен салыстырғанда Семейге тағар мін жоқ. Полиция жазалаушы органнан қызмет көрсетушіге ауысады. Ол үшін барлық полиция бөлімдері фронт-офистер ашылған. Аталмыш тапсырыс тәжірибесінің ұраны енді біз сізге қалай көмектесе аламыз. Полицияның кеңестері мен жәрдем жедел көмек көрсетуге және азаматтардың сеніміне кіруге бағытталған. 18-ші қазан күні полиция жаңа форматта халықпен жұмыс жүргізуді бастап кетті. Қазір құқық қорғау органдары азаматтарды өз бөлімшелеріне жаппай шақыруда, ал бүгінде көмекке 300-ге жуық семейліктер жүгініп үлгерген. За сегодняшний день на данное время прошло 13. Бүгінгі күні 13 адам әртүрлі мәселелер бойынша жеке куәлік, паспорт беру туралы, азаматтық қаруды иемденуге рұқсат алу туралы, әкімшілік айыппұл туралы сұрақтарға жүгінді. Ал құқық қорғау органдарының қызметкерлері қойылған барлық сұрақтарға жауап берді. Гражданским оружием. Полиция қызметкерлері бұған дейін де халықпен тығыз байланыста болған, бірақ қазіргі бағыттан форматы өзгеше. Құқық қорғау органдарының өкілдері көшеге шығып, жолда қабылдау акциясын өткізді. Осы жұмыстың нәтижесінде 1000-нан астам қала тұрғындары өз мәселелерін шеше алды. Мәселен, айыппұлдарды төлеу және қажетті құжаттарды рәсімдеу үшін заңгерлік кеңес алуды қызметтері. Тағы бір ескере кететін жайт, барша семейліктер енді полициямен желіде, яғни онлайн режимде байланыса алатын болмақ. Алдымен ол үшін әкімдік сайтына хат жазу керек. Аида Ахметбек, Марат Сағымбаев, ТВК телеарнасы. Қаламыздағы қоғамдық автобустардың бірі өртке оранды. Құрал тақтасы мен ішкі төсемдер толықтай жанып кетті. Бұл жайлы ақпаратты бізге Объектив Восток ақпаратты порталы Семей қаласының ТЖБ баспасөз қызметкері ресми сілтеме жасап хабарлады. Өрт шыққан кезде Шаолин маркалы автобус Жансая базарында болған. Зардап шеккендер жоқ. Көлік жеке тасымалдаушының иелігінде болған. Өрт сөндірушілерінің айтуынша, салқын ауа райының басталуымен көліктердегі өрттер тіптен жиелеп кетті.
көбінесе өрттік апатқа ескі көліктер оралады. Өйткені олардың қызмет ету мерзімі 10 жылдан асып кеткен. Қаламызда жақында дәл осындай жағдайлармен 2 жеңіл машина жанып кетті. Өрт сөндірушілер автокөлік жүргізушілеріне ашық от шамдарын пайдаланбауға, автокөліктің электр бөлігіне уақытылы техникалық қызмет көрсетуге кеңес береді. Алғаш рет теміржол көпірі жөнделіп күрделі жөндеуден өтеді. Бұл мақсатта шамамен 2 миллиард теңге бөлінді деп хабарлайды қала басшылығы. 90 жыл ішінде бұл өткел ешқашан күрделі жөндеуден өтпеген болатын. Естеріңізге сала кетсек, Шығыс Қазақстан облысының көлік прокуратурасы бұл көпірді жауып тастауға тырысты. Нысан әбден тозған. Көпір тіреулері ұстап тұрғанымен, бірақ көпірдің өзін ауыстыруға жет. Сондықтан теміржол өткелінде пойыздар жылдамдықты мейлінше төмендетеді. Бұл аймақтағы Қазақстан мен Ресей теміржолдарын байланыстыратын жалғыз көпір. Көпірдің ішінде барлық инженерлік коммуникациялар бар, сондықтан бірнеше миллиард жетпеуі мүмкін. Мамандардың айтуынша, жөндеу жұмыстарына кемінде 16 миллиард теңге кетеді. Көпірді жаңартуға 1,5 жылдан астам уақыт кетеді деп жоспарлануда. Бұл нысанға қосымша қаланы дамытудың кеш енді жоспарын жүзеге асыру. Аясында халық арасында ескі көпір аталып кеткен көпірді де жаңарту жоспарлануда. Қаражат республикалық бюджеттен бөлінетін болады. Қазақстанда 2020 жылы номиналы 200 теңгелік монеталар айналымға шығады. Кәдесый, яғни сувенирлік монетаның түрі осындай, ал қолданысқа шығатын тиынның қандай болатыны әлі белгісіз. Ұлттық банктің маңызды міндеттерінің бірі қолма-қол ақша айналысында жүрген номиналдардың сапасын қамтамасыз ету. Төмен номиналдағы банкноттар, яғни 200 теңге мен 500 теңгелік банкноталар бір-бір жарым жыл ішінде тозып санитарлық нормаға сай келмейді. Салыстыру үшін жоғары номиналдағы банкноттар және монеталардың қолданылу мерзімі 10-15 жылға дейін жетеді. 200 теңгелі банкнотаның жарамдық мерзімін ұлғайту үшін оны монетаға алмастыру ұсынылды. Қағаз 200 теңгеліктер айналымға қалады. Қағаз 200 теңгеліктер айналымда қалады. Оларды ақша айналымынан тозу деңгейіне қарап шығарып отырады. Бүгіндікке келіп жеткен ақпараттар легі осындай. Амандықта жүздескенше сау сәлеметті болыңыздар.